Армысыз домбыра үйренуге ниеттенген көрермен. Бұл домбыраны тез әрі жеңіл үйрену бағдарламасы. Сіздермен мен Дәулет Тапенов. Алғашқы сабақтарымызда домбыраның құрылысымен, оң қол қағыстарымен және сол қолмен перне басуды үйренген болатынбыз. Олай болса, бүгінгі сабақта алғашқы шығарманы үйренудің де кезегі жеткен. Бүгін біз әлди-әлди деген халық әнін үйренетін боламыз. Ойнап көрсетейін. Әннің қағыстары – қарапайым қара қағыс, төмен және жоғары. Яғни, 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ке қағысыз аламыз. Осыны жаттығы ретінде ойнап көрсек, тағы да қайталап. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ке. Жақсы. Әлди-әлди әнін 3 бөлімге бөліп, үйренейік. Бірінші бөлімді ойнап көрсетейін. Әр пернеге, яғни әр нотаға екі қағыстан жүріп отырады. Ашық шекке екі қағыз, бірінші саусақпен екінші пернені басамыз. Екі қағыз, төртінші пернеге бірінші саусақпен жылжаймыз. Бұған да екі қағыз, және бесінші пернеге екінші саусақ, бір қағыз. Қосып ойнап көрейік. Бірге, екіге, үшке, төртке. Енді қайтамыз төртінші перне. Жақсы, бірінші сөйлемді біріктіріп ойнап көрейік. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ке. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ке. Жақсы, паузаға қойып, осыны қайталап дайындалып алсаңыздар болады. Ары қарай екінші сөйлемге көрсек, 5-ші пернеден басталады. 5-ші пернені 2-ші саусақпен басатынымызды білесіздер. Болғанды. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Қайталаймыз. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Жақсы. Енді үшінші сөйлем. Үшінші сөйлеміміз тура бірінші сөйлем сияқты. Қайталаймыз. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Жақсы, енді басынан аяғына дейін ойнап көрейік. Айта кететінім, санап ойнаған дұрыс. Өйткені санап ойнаған кезде біз ырғақтан шығып, шатасып кетпейміз. Қағыстарымызды біргелкі ойналады. Ал кеттік. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Қайтамыз. Екінші сөйлем. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Үшінші сөйлем. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге. Жақсы. Бұны үйреніп алғаннан кейін, енді бас бармақты қосып ойнап көрейік. Бас бармақ бізде үстіңгі шекте 5-ші пернеде басылады екен. Бас бармаққа кішкене жаттығы ойнап көрейік. Бас бармақ перненің шетіне іліп басады үстіңгі шекті. Жаттығы ойнап көрейік бірінші. 1-ге, 2-ге, 3-ге, 4-ге.
Сосын мынандай жаттығу ойнауға болады. Бас бармақты жабамыз, және бірінші саусақ, екінші саусақ кезектестір. Бірге, екіге, үшке, төртке. Бірге, екіге, үшке, төртке. Яғни, төртінші мен бесінші пернені басқан кезде бас бармағымыз жабық. Дәл осылай, әлде-әлдеянің басынан аяғына дейін ойнап көрейік. Әнді толығымен білеміз және ойнай аламыз. Домбыраны тез әрі жеңіл үйренудің кепілі күнделікті дайындық екенін ескертемін. Біздің сабағымыз сізге пайдалы болса, лайк басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар.